Жыл соңына дейін Маңғыстау ауданында барлық елді мекендер арасына қатынайтын автобус пен жедел жәрдем көлігінің мәселесі шешіледі. Бұл облыс әкімінің Маңғыстау ауданының тұрғындарымен кездесуінде айтылды. Ауданда бұдан өзге қандай мәселелер бар, келесі материалда толығырақ. Жиында алдымен аудан әкімі Ғалымжан Ниязов атқарылған жұмыстар бойынша есеп берді. Айтуынша, бірінші кезектегі айқын міндеттердің бірі ауыл балаларына жағдай жасап, сапалы білім беру. Осы мақсатта ауданға қарасты ауылдарда мектеппен балабақша құрылысымен жөндеу жұмыстар жүргізілуде. Сондай-ақ Шетпе және Тұщыбекте орта білім беру нысандарының ғимараттарын кеңейту қолға алынған. Айта кетейік, бүгінде ауданда 22 мектеп және 30 балабақша бар. Қазір Қосбұлақ 2 шағын ауданы мен Бекі ауылында сыйымдылығы 600 балаға шақталған 2 мектеп құрылысы қарқынды. Десе де ауданда мәселе жоқ емес. Облыс әкімімен кездесуге келген тұрғындар біразын аймақ басшысына жолдады. Жыңғылды бар, көрші Тұщыбек ауылы бар. Осы екі ауылға автобус жоқ. Автобус бойынша, жалпы аудан бойынша айтып жүруге рұқсат беріңіз. Барлық ауылдарға жаңа айтылып отқан Жыңғылды, Тұщыбек, Шайыр, Ақшымырау, Қызан, Тұщығұдық, Шебір, Оңды, Үштаған, Сайөтеш, Жармыш, барлық ауылға қазір осы жылдың аяғына дейін жаңа автобустар келе жатыр, барлығының маршруты ашылады. Ауылдағы ағайынды алаңдатқан тағы бір мәселе жедел жәрдем көлігінің жетіспеушілігі. Әсіресе республикалық маңызы бар тас жолдарда қатынауы қиын. Яғни қолданыстағы көліктер жол апаты орын алған жағдайда кешетеді дейді тұрғындар. Скорый жоқ. Сосын ол скорыйды жедел жәрдем болу керек. Ана УАЗ емес, ана жүрдік. Ішінде адамдар қайтыс болды, жетпей. Мына сосын республиканский жол бар ғой, сонда авария болады, мысалы қаншама уақыт күтіп отырады, талай естідік мысалы. Сол мәселені шешіп берсеңдер, енді қалған шаруалар енді шешіліп жатыр, сау болыңдар, рахмет. Тоғыз жолдың торабында әртүрлі жағдай болады, бұл тек қана ауыл тұрғындары емес, дұрыс айтып тұр. Тас жолдың бойында небір қиын жағдайлар болып жатады, сондықтан жедел жәрдем машинасы сұрап тұрмаған соң шешіп беруіміз керек. Жақсы, қабылдаймын. Тас жолдың бойында небір қиын жағдайлар болып жатады, сондықтан жедел жәрдем машинасы сұрап тұрмаған соң. Бұдан өзге тұрғындар денсаулық сақтау саласы, спорт нысандары, ауылішілік жолдарға қатысты бірқатар сұрақтарын қойды. Сондай-ақ аймақ басшысы ауданға қарасты Оңды ауылын республика деңгейінде үлгілі ауылға айналдыруды ұсынды. Үлгі ауылы көрсетеміз деп Оңды ауылын таңдап отыр қазір. Және жобасын жасатқызыңыз, жоғары жақта басшылықпен келісіп, Оңдының бір керемет көрсеткіші бар. Басқа жерде кем деген. Ол соңғы неше жыл, 10-15 жылда бірде-бір криминал тіркелмеген. 5 сағатқа созылған кездесуде айтылған өтініштер мен қойылған сұрақтарға жауап берген облыс әкімі жауапты сала басшыларына мәселелерді жүйелі түрде шешуді тапсырды. Жиын соңында Нұрдәулет Қилыбай аудан ауыл азаматтарын жеке мәселесі бойынша қабылдады. Сағира Өтепқызы, Саламат Авмуринов, Дидар.